Көкшетауда жанармай құю станциясында жарылыс болды. Алапат өртте бекеттің 34 жастағы операторы ажал құшқан. Оқиға таңертең Бірлік ықшамауданында орналасқан бензин құятын станцияда болды. Цистернасы лық толы екі бірдей жүк көлігі келіп, жағармайды арнай орынға құю кезінде өрт шығып, сол жердегі бекеттің күлі көкке ұшқан. 1988 жылы туған оператор сол жерде жан тапсырды. Жүк көліктерінің де түгі қалмай жанып кетті, ал жүргізушілері аман. Алапат өрт сол жердегі қоймаларға тиіп кетуі мүмкін еді. Тілсіз жауды ауыздықтауға 11 арнайы техника мен 40 құтқарушы қатысып өршеленген өртті тоқтатты. Төтенше жағдай департаментінің анықтау органы қылмыстық кодекстің 292 бабына сәйкес тергеу амалдарын жүргізуді бастады. Өрт техникалық сараптама тағайындалды. Өрттің шығу себебі кінәлі адамдар тек содан кейін ғана белгілі болады. Тергеу ісіне байланысты басқа ақпарат бере алмаймыз.